Автобус апатында ажарынан айрылған. Алматыда өткен аптада апатқа ұшыраған автобустағы жүкті әйелдің бет жүзінің сау тамдығы қалмағаны белгілі болды. Әйелдің шекесі айрылып, төрі кісі шошырлық жағдайда. Одан қалды іштегі баласы да түсіп қалуы мүмкін. Бірақ дәрігерлер оның жағдайы тәуір деген еді. Ал келіншек апатқа жүргізушінің кінәлі екенін айтып отыр. Оның айтуынша, бұған дейін болған оқиғаны басқа көліктерден көріп келген жігіт автобустағы аяғын сыртқа шығарып айдаған көрінеді. Гүлзира Қырықбаева 1-7-ден бері орнынан қозғала алар емес, аяғы ауыр келіншек автобустың кесірінен осындай жағдайға жеткен. Мен көрдім ғой, сен қолында сотка, сен туннельге кіріп келе жатсың, сен автобус, айдап келе жатырсың. Деп солай апай айқай салды, сенің бір аяғың терезеден шыққан мен көріп отырмын деп, менің сөзімді сол жерде автобустағы кісілердің бәрі растайды, өйткені сол жерде бәрі айқай салды. Аяғын автобустан шығарып айдаған жүргізушінің кесірінен енді оның іштегі сәбиіне қауіп төніп тұр екен. Ал өзінің бет жүзі кісі шошырлық жағдайға жеткен. Автобус апатынан маңдай терісі айырылып түсіпті. Жүкті әйелдің жайынан әлі есін жимағандастан жүгенсіз жүргізуші мен автопарк басшысын жазасыз қалдырмауды сұрап отыр. Бір-бірімен автобустар жарысып жүреді, бір как будто біздің мал айлы алып келатқан сияқты. На самом деле бәрі тірі жандар ғой, бәрімізді. Адам баласы. Үйдеден әбірі балаларымыз сұрайды, мамам қайда деп, руководствосын жауапқа тартсын, и жана водительді де жауапқа тартсын. Соны сұрап жатырмын мен. Өз жолдасының түрін қайтарып берсін маған жана грем бұрысының руководствосы. Сөйтсе автопарк басшылығы зардап шеккен жүкті жолаушының жағдайын да сұрап келмеген екен. Гүлзира Қырықбаева отырған автобус өткен аптада Райымбек пен Сүйінбай даңғылдарының қиылысында бетон қабырғаға соғылған. Ал жүргізуші болған жайтты басқа көліктерден көрген болатын. Жоқ, ол ондай ничего не было. Менен ба бір жарысып ондай ештеңе болған жоқ. Ана машина ше, может болмағанда, может сол тоқтайтын кішкентай кезімен автобусты контроль болып істедім, рульде айдап келатырмын. Ал автопарк басшылығы жүргізуші жұмыстан қуылады дегенімен өздеріне шаң жуытпай отыр. Зардап шеккендерге көмек көрсетіледі деп те айтқан. Бірақ жарақат алған жүкті жолаушының жағдайын білмек түгілі ауруханада жатқаннан да хабарсыз болып шықты. Ал терезден аяғын шығарды дегенге автопарк басшылығы сол күйі сенген жоқ. Айтуынша жолаушының айтып отырғаны өтірік екен. Енді оқиғаның анық қанығын тергеушілер анықтайтын болады. Аруна Ортай, Аян Бибаев, КТК, Алматы.